Жалықтарымыз одан әрі жалғастырамыз. Әскерге 20 жастан бастап қабылдап, әскери қызметшілерге әлеуметтік жеңілдіктерді қайтару керек. Сенатор Андрей Лукин үкіметке осындай ұсыныспен депутаттық сауал жолдады. Депутат коммуналдық төлемдерге 50% жеңілдік жасауды ұсынды. Оның айтуынша, әскери қызметкерлерге бұрын берілген көптеген әлеуметтік жеңілдік жойылған. Осы мәселелерді шешу үшін сенатор әскери қызмет және әскери қызметшілердің мәртебесі туралы заңға өзгерістер енгізу қажет деп есептейді. Депутат бұл қарулы күштердің әскери құрылымдардың имиджін артырат деген ойда. Есть необходимость. Үкімет әскери қызметшілерді әлеуметтік қамсыздандыруды жақсарту жөнінде кезең-кезегімен шаралар қабылдау мәселесін пысықтауы қажет. Әскери қызметшілер мен олардың отбасы мүшелерінің теміржол көлігімен жылына бір рет демалысқа бару және кері қайтуда тегін жол жүру, қоғамдық көлікпен, қалалық, қала маңындағы және жергілікті қатынаспен жол жүруде, даладағы жаттығу төлемдерін беру, коммуналдық қызметтерді 50% өтеу сияқты әскери қызметшілердің әлеуметтік жеңілдіктеріне басымдық беру қажет болып отыр.